Ассалому алейкум, ардақты ағайын, қадірлі көрермен, Қазспорт арнасының эфирінде футболдан Олимпет QFL Қазақстан чемпионатының доп-тода бағдарламасы. Бүгін біз сіздермен басталатын 19-шы тур ойындарына арнайы талқылау жұмыстарын жүргіземіз. Эфир тізгінде мен Фархат каналы. Және бүгін біздің студиямызға екі мейманымыз келіп отыр. Оның біріншісі менің сол жағымда отырған Ердәулет Нұрқасым және спорт журналисі Бектөлеу. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Қош келдік. Енді мынау қазір ішкі чемпионат футболдан орта белінен асып қалды деп айтсақ болады. Біршама командалардың аяқ алысын көрдік. Командалардың ішкі құрамында өзгерістер бар. Енді 19-шы тур бұл дәл қазір көп командалардың тағдыры шешілетін тур деп айтсақ болады. Сондықтан бүгінгі турды тамашалауға дайынсыздар ма жалпы? Енді бұл ұлттық құраманың матчтарының алдындағы соңғы тур. Одан кейін енді үзіліске кетеді екі апталық командалар. Сондықтан чемпионаттың жаңағы орталық матчтары бар. Күтейік, көрейік, өзіңіз айтқандай жаңағыдай турнирлік кестеге әсер ететін жағдайлар болады. Өйткені қазір чемпиондықтан жүлдеден үмітті бірнеше команда бар. Және ұшып кететін де бірнеше команданың тағдыры шешіледі. 19-шы турдың шымылдығын түретін жігіттер алғашқы матч өздеріңізге жақсы белгілі. Бұл Тобыл мен Атырау арасындағы кездесу деп айтсақ болады. Енді Ердәулет өзіңнен бастасақ, Тобыл соңғы ойында өзің білесің, Алматыда тамаша кездесу өткізді. Тең ойын өткізді. Тең ойын өткізді, бас бапкерін ауыстырды оның алдыңғы ойындарда. Жалпы Тобыл мен Атырау кездесуінен қандай нәтиже күтесің? Тобыл мен Атырау кездесуі екі командаға да өте маңызды кездесу. Және де Тобылға өте маңызды кездесу, яғни осы кездесуде ұпай жоғалтса уже чемпиондыққа деген таласы төмендей береді. Ал Атырау топ командаларға қарсы, топ үздік үштіктегі командаларға қарсы өте жақсы ойын өнер көрсететін команда. Қорғанысы мықты, сондықтан Тобылға мен оңай болады деп ойламаймын. Осы ойыннан тең нәтиже деп күтемін мен. Тобылдың алаңындағы өтетін ойыннан. Иә. Беген, сіз бұл кездесуге қандай пікір білдіресіз? Енді жаңа кімнің Атыраудың бапкері Белорус, иә? Журавский, иә? Сол айтты, өткенде енді қиын болады матч деп шынымен де. Бірақ енді Тобыл қайратпен жақсы ойнап берді. Алдында тіпті ұтуы тиіс болатын. Екінші тайм мүмкіндіктері көбірек болды ғой. Иә, екінші тайм мүмкіндіктері көбірек болды. Шабуылдар және де есепті алда тұрды. Енді бұл жерде жаңағы Лучиннің айып соққысынан соғылған голы болмаса, Тобыл үш ұпайға лайық болды деп айта аламыз. Енді осы жолы Атыраумен жаңағыдай шынымен де оңай болмайды. Қазір енді бізде Премьер Лигада командалардың бір айырмашылық аса қатты байқалмайды ғой, бір бірімен жобаласы, тіпті аутсайдер деген соңғы осы бір көргеніміз осы Елімай мен Тұран арасындағы матч шығар, 6-0 болған, әйтпесе көп ойындар жаңағы жобаласы өтеді, бірен салған голдар, қателіктерден кейін соғылады. Бұрынғыдай осыдан 3-4 жыл бұрын жаңағыдай 5-0, 6-1, 7-1 деген матчта үлкен есептер тіркелетін, иә, ондай қазір жоқ. Өйткені әлеуеттер көбісіне жобалас болып қалды. Сондықтан енді менше Тобыл бәлкім бір голмен ұтып та қалуы ықтимал деп ойлаймын. Енді мынау бас бапкер Мелис Чуршич ішкі біріншіліктегі үш ойын қатар сәтсіздігінен кейін бас бапкер қызметінен алынған еді, иә. Ойындарды білесіздер. Одан кейін Нұрбол Жұмасқалиев тізгіндеді қазір бас бапкер болып, жаңа ойыншылар келді. Жалпы Тобылдың ойынынан қандай өзгешелік байқайсыздар бапкер ауысқаннан кейін? Мен ойладым еді, жалпы Тобыл маусым алдындағы жаңағы трансферлік кезеңде өте жақсы құрама жасақталды. Ана легионерлерге деген шектеуді алып тастағаннан кейін 11-12 легионер әкелді бірден. Сөйтіп суперкубокты жеңіп алды Түркияда, кімді Ордабасыны жеңіп. Сол кезде шынымен Тобылды тоқтататын, биыл Премьер Лигада ешкім болмайтын сияқты көрінді. Қаншама бүкіл командалардың өзі жаңағы Миссаури деген сияқты ойыншылары бар ғой, өте жақсы жасақталды. Бапкері де былтыр мысалға Қазақстан кубогын жеңіп алды, Еврокубокта жаңағы Базельді жеңді деген сияқты бір жақсы рекомендация жасап еді. Бірақ осы маусымда бір әсіресе көктемгі уақытта су тасқыны кезінде Тобыл қайта түлеп кетті ма одан әрі? Жоқ, Тобылдың ойын жүрмей қалды ғой енді көп. Арал үзілісте. Иә, сондықтан түсініксіздеу болды. Сосын енді бәлкім ішкі атмосфера дұрыс болмады ма, бапкердің талаптарына ойыншылармен арада кикілжіңдер болды ма, жағдай түсініксіздеу болды. Сосын енді міне Еврокубокта
кімге Жумасқалиев тізгінді алды, команда енді ешқандай топтық кезеңге шыға алмады ғой. Екі турнирді ойнап көрді. Еуропа лигасынан бастап, конференция лигасына дейін жалғасты. Енді қызық, енді бізде Премьер-лига қазір бүгін 19-шы тур басталғанымен, биылғы мынау кімнің Ақсудың қатыспауына байланысты Премьер-лигадағы ойындардың саны әртүрлі болып кетті. Мысалы, бір команда 17 ойын өткізген, біреу 13 ойын өткізген. Мысалы, Астана қазір Еврокубок 13 ойын өткізген команда, 13 орында тұр. Осы Атырауда, мысалы, Тобылда 15 матч қана өткізген, бүгін 16-шы ойындарын өткізеді. Негізі 19-шы тур. Сондықтан керісінше ордабасылар 17-18 ойынға кетіп барады. Сондай осындай әртүрлі жағдайлар бар. Ал енді бүгінгі кездесуде сонымен Тобыл бір гол айырмашылығын ұмытады деп отырсыз. Енді жаңа қысқаша айтып жүрейін, Жумасқалиевтің келуімен енді бір аса қатты бір ештеңе өзгерді деп ойламаймын. Дегенмен енді өзі де футболшы болған жігіттерді қайрап мотивация бере алады. Және де Жумасқалиев өзімен командалас әріптесі болған, досы болған Данияр Мұхановты спорт директоры етіп тағайындады. Ол да түсіністікке жақсы ғой. Жақсы деп ойлаймын. Енді уақыт создырмай екінші кездесуге ауысайық. Бұл Қайсар бүгін өз алаңында ордабасымен кездеседі. Ордабасы енді бапкер ауыстырған команда, Ердәулет. Одан кейін енді Қайсардың да өзіңіз бапкерін жақсы білесіздер, қандай тактикамен ойнайтын. Жалпы Қайсар мен ордабасы кездесуінде қандай жағдайлар орын алуы мүмкін? Жалпы Қайсар өз алаңында қорғаныс арқылы ойнайтыны анық. Және де ордабасының екі ойынға, лидерлерден екі ойынға кем болған қарайтын болсақ, осы ойынды міндетті түрде ордабасы жеңуге тырысады. Және де осы екі ойынды жеңсе, ордабасы чемпиондыққа деген қадамы бір қадамға алады деп ойлаймын. Және де ордабасы қазір Кирилл Кеккерді тағайындады. Менің ойымша ол уақытша деп ойлаймын. Ордабасы сияқты чемпиондыққа таласып, Еврокубоктағы матчтарға таласатын команда үшін ол деңгей емес деп ойлаймын ордабасының негізі. Осы маусымды аяқтау үшін, егер осы маусымда чемпион атанып жатса, мүмкін қалуы мүмкін. Нақты білмеймін. Ал енді күні кеше осы Ақтөбемен өз алаңында текетірескен ойында бірде-бір есебімен тең тартасыз. Жалпы кездесуге қатысты ойыңыз, чемпиондыққа таласып жатқан командалардың арасындағы ойынға лайықты болды ма жалпы? Әрине өте лайықты, өз деңгейінде өтті деп ойлаймын. Және де мынау Ақтөбенің басымдығын өліп жатқан кездесуде екінші гол салғанда екінші голды түсініксіз себептермен есепке алмады. Қазір назарымызға сол видеоны ұсынып жатыр. Ромероның соққан голы, қателеспесем. Осы эпизодты мен спорный, яғни даулы мәселе деп есептеймін. Және де Шахбоз Омаровтың керемет соққан голынан кейін осы тең есеп мүмкін осы ойынға лайықты есеп деп ойлаймын. Тамаша. Енді Бек, Қайсардың ойына тоқталып кетсеңіз, ордабасыға қарсы. Енді Көмеков осы ішкі біріншілікте әбден ысылған тәжірибелі маман. Енді қиын командалардан ұпай алуды біледі Қайсар. Ең алғашқы ұпайын Қайратқа қарсы ойында алған еді. Жалпы бүгін ордабасымен ойында не күтіп тұр оларды? Қайсар фавориттерге қарсы ойнауды біледі. Жалпы кімнің Көмековтың тактикасы бір оқылған, көбіне түсінікті сияқты көрінеді, бірақ ол өзінікін жасайды. Тәжірибесі бар. Бұрышта ма, стандарттар жақсы команда, соған тіпті трансфер кезінде Громко неге кетіп қалды? Қайратқа ауысып кетті. Команданың лидері болған ойыншы. Бірақ соған қарамастан енді Қайсардың енді көп командадан бюджеті өте төмен. Бірақ ордабасыға лайықты қарсылас көрсете алады деп ойлаймын. Қызық, енді Қызылордада бір аса қатты бір көп гол соғыла бермейді. Алдында Жетісумен ойын 0-0 аяқталды. Минималды. Сондықтан енді бұл матчта да бір көп гол болады деп ойламаймын. Ордабасының шынымен де тамаша мүмкіндігі бар. Қазір енді Еврокубок жоқ, басқа да кубоктар жоқ. Тек қана чемпионат қалды. Жанкүйерлердің саны көп. Былтырғы чемпиондықтан кейін айтылып жатқан өкпен аздар бар. Сондықтан енді жігіттер енді маусымның соңғы бөлігінде барын салып ұпай алуға тырысады деп ойлаймын. Қазір енді турнирлік кестедегі топ басындағы командалар Қайрат пен Астана кездеседі, Ақтөбе мен Елімай ойнайды. Енді ордабасыға бұл енді аутсайдер деп айтпай қояйық, бірақ ортан қол Қайсарды жаңа бюджет аз деп жатсыз, ортан қол Қайсарды жеңіп кетуге мүмкіндік сияқты бұл ұпай алып кетуге. Әбден мүмкін енді, бірақ енді жаңағындай ғой, бұл көршілес екі облыстың командалары оңтүстіктің бір тағы бір дерби деп санауға жаңа Кеккердің дебюті ғой енді ордабасында. Көрейік, Кеккер қызығы Қайратта жүргенде Көмековқа көп жеңілді. Маусымдағы матчтан бастап есептесек. Алматыдағы, былтыр Алматыда 3-0 ұтылғанын білесіздер. Сондықтан
Қайратпен көрсете алмаған Қайратын мүмкін Ордабасыда көрсете ме деген ойда бар, енді көрейік. Бірақ енді қызығы мен осы Ордабасында бапкер таңдауда көбіне бір жаңа бапкер әкеле қоймайды, осы ішкі бір жерде бұрын жұмыс істеп кеткен, мысалы осы Кумикопта кезінде Ордабасыда бапкер болды. Қайраттың біраз мамандары осы Ақтөбедегі Сиднепта келді, Қайратта Цықададзенді әкелді бір кездер. Үнемі өздеріне сол үйреншікті Қазақстан осындай мамандарды әкеледі, жаңадан бапкер әкеле қоймайды. Мысалы тығыздығына ойланысты. Тобыл әке, мысалы тобылдарда көбіне сондай сырттан келеді, Чурчиш мысалы басқа да, олар көбіне басқа бір эксперименттер жасап көреді. Ордабасы ондай бір экспериментке бармайды. Сол жағы қызық. Енді маусым ортасында қиын шығар қазір, басы бапкер әкеліп менталитетке үйрету мәселесі де уақыт. Сосын жаңағы қаржы мәселесі бар, бос жүрген мамандар қазір жоқтың қасы деген сияқты ғой. Тамаша. Үшінші кездесуге тоқталайық. Енді бұл осы жарыс күні, яғни алғашқы жарыс күні, осы 31 тамыз күні ойнайтын Ақтөбе өз алаңында Елімайды қабылдайды. Орталық матч деп айтуға толық негіз бар шығар. Енді Қобыланды Батыр стадионы Елімайдың бас бапкер Карповичқа жат стадион емес, Елімайдың сапында ойнап кеткен жігіттер бар. Жалпы бұл матчқа қатысты Ердәулет. Ақтөбе мен Елімай жалпы осы маусымда үш рет кездесті. Біреуінде Ақтөбе жеңіске жетті, біреуінде Елімай, біреуінде тең нәтиже тіркелді. Жалпы Елімайдың бас бапкері Андрей Карповичтің Ақтөбені өте жақсы білетінін білеміз, өйткені Дмитрий Парфеновтан келгенімен Ақтөбе бәрібір де сол Карповичтің ойынын ойнап отқандай меніңше. Әлі сол ойынмен жүр ма? Иә, сол ойынмен жүрген сияқты. Сондықтан Карпович Ақтөбені жатқа біледі, яғни өзінің ойыншыларына жақсы нұсқау береді деп ойлаймын. Ал бірақ Ақтөбе өз алаңында кез келген командаға Ақтөбенің орталық стадионында ойнау оңайға түспейтінін білесіздер. Осы ойында екі команда да гол соғады және голдар, жалпы голдар саны көп болады деп ойлаймын. Ашық ойын болады деп ойлаймын. Ал жалпы мынау қазір команда сапында, Ақтөбе командасы сапында біраз ойыншылар келіп кетті ғой, енді оған сәл кеңірек тоқталармыз. Елімай командасына жаңа ойыншылар келіп қосылды, өзіңіз жақсы білесіздер. Бұл жалпы Карповичтің ойынын дамыта алатын футболшылар бола алды ма? Енді оның ішінде жаңа Ромероның отандасы келіп қосылып жатыр жаңадан. Иә, Панама елінің ұлттық құрамасының ойыншылары келіп қосылды және Елімайдың жалпы құрамында қатты өзгеріс береді деп айта алмаймын, өйткені ол аз уақыттың ішінде біздің Қазақстан Премьер Лигасына адаптация, яғни бейімделуі оңай ұзақ уақытты алады. Иә, жалпы Елімайдың құрамындағы өзіміздің қазақстандық ойыншылар, жас ойыншылар, Жанали Пайрус, Иван Свиридов сияқты, Роман Муртазаев сияқты ойыншылардың өзі біраз осы Елімайдың жақсы нәтиже беруіне үлесін қосып жатқан осы легионерлерден бірін өзіміздің жергілікті ойыншыларды ойлаймын. Ал енді бік Ақтөбеге тоқталып кетсек, Карповичке таңсық емес команда деп айтып жатырмыз. Парфеновқа да қазір көп сын садағын ілініп жүрген бапкер, соңғы мүмкіндіктері беріліп жатыр деп айтып жатыр. Енді команданың құрамына байланысты жалпы бүгінгі Елімайға қарсы көрсететін ойыны қандай болмақ? Енді бірінші кезекте Ақтөбе, Елімай екі команданың да жанкүйерлік тұрғыда қолдаулары өте керемет. Ақтөбеде де Семейде де футболға деген халықтың қызығушылығы басқа өңірлермен салыстырғанда мен өте жоғары деп ойлаймын. Семейдегі ойында да адам толып отырады. Ақтөбе деген енді онсыз да білеміз, Семей қашан да қазақ футболының отаны болған. Ақтөбе енді соңғы 15 жылда, одан 20 жылға жақындап қалды, 2005 жылы чемпион болды. Мен содан бері ол жақта футболға деген көзқарас жақсы, халықтың әсіресе. Енді үнемі бірдей жанкүйерлердің талаптарына сай команда өнер көрсетіп жүр деп айта алмаймыз, бірақ енді жаңағыдай маусым басында Ақтөбенің де жаңағы Ромеро бар, Себалиос бар, басқа да ойыншылар келді, Умаевты қайтарды. Сөйтіп енді біз Қайсарды жеңіп алғашқы екі ойын ұтқаннан кейін Ақтөбеге деген алдын ала чемпиондықты беріп қойғандар да болды, бірақ Парфеновтың команда ретінде ойын жүйесін құрастыра алмағаны өкінішті. Бұл жағдайда Ердәулеттің пікірімен келісесіз бе? Әлі сол Карповичтің ойын ойнап жүр деген? Карповичтің ойын ойнап жүр дегенге енді білмеймін, бұл қаншалықты келісу, бірақ мына көп жағдайда жекелеген ойыншылардың шеберлігі алып шығады да. Жайыржан, Ромеролардың ойыны. Иә, сондықтан қазір мысалға Ақтөбеде бір ортада доп ұстайтын адам қалмай қарады. Байтананы жіберді, басқа қазір мына Струмия болмаса көп жағдайда Ақтөбенің орталығы жоқ. Иә, сосын Самародов кетіп қалды, жаңағы Байтана кетіп қалды, ойын жүргізетін ойыншылардың көбісі кетіп қалды. Парфеновтың сосын жаңағы қазақстандық футболшылармен кикілжіңдері көбейіп кетті ғой. Әлібек Қасым мен әйтеуір соңында тіл табысты ма, әйтеуір екі жақ бір неге келді, Байтанамен тіл табыса алмады.
осындай жағдайлар көбейіп кетті. Нақтысын айтқанда, елім айға да Ақтөбеге де бүгін ұтылса, қай-қайсы ұтылса да чемпиондықтан менше қош айтса чемпиондықпен таласта. Екеуіне де бір соңғы мүмкіндік, негізі елім айдында аз кем мүмкіндігі бар ғой. Кеше Қызылжар ұтты соңғы ойында. Соңғы екі ойында ұтты. Сондықтан мүмкіндігі бар. Егер бүгін ұтылатын болса, менше чемпиондықтан үміт үзіледі. Егер Орда басы Қайраттар, егер өз ойындарын ұтып атса деп ойлаймын. Енді қазір басты фаворит менше сол Орда басы мен Қайрат болып тұр деп санаймын. Жаңа Ердәулет айтқандай, мен енді мына шынымен де елім айда қарағандылық үш футболшы атын атады ғой. Шахтердің жағдайы қиын болып тұр ғой қазір мысалы. Ал есесіне олар елім айды көтеріп жатыр, иә. Сосын бірақ шынымен де елім Астана осы мына трансфер кезінде Астананың жақсы күшейді құрамын. Сосын осы елім ай деп ойлаймын, осы екі команда жақсы пайдаланды жазғы трансферді. Енді жақсы бір қызықты ойын күтеміз. Көп жағдайда Карпович де Ақтөбенің басшылары да бір-бірімен елім айдың басшылары екі жақ жақсы қарым қатынаста, бәлкім тең ойында болып қалуы мүмкін. Енді кімге берілген соңғы парфюм мен соңғы мүмкіндіктерін мүлт жібермеймін десең, бүгін ұтуға тырысатын анық. Қалай десек те, бір қызықты матч көреміз. Орда ойында қызықты матч болу керек дейсіз. Иә, бүгінгі күннің енді басты ойыны осы деп ойлаймын. Иә. Бұл енді біздің бүгінгі ойын күнінде жоспарланған 3 матч, яғни бүгінгі 31 тамызға, енді ертең 1 қыркүйек күні тағы біздің чемпионаттың 3 кездесу бар. Өте маңызды кездесулер, енді соның алғашқысы Жетісу мен Тұран арасындағы өтетін матч. Енді Жетісу маусымның басын Нұрдәулетовтің қайтсамат күшімен, жігерімен дейміз ба, намысымен өте сәтті бастағандай көрінген, бірақ міне орта жағына келгенде жаңа Масиашвили тобылға ауысып кетті, негізгі ойыншылар командадан кетті. Енді Нұрдәулетовтің магиясы таусылды ма деген сұрақ туындайды осы жерде Тұранға қарсы. Жетісу жалпы Нұрдәулетовтың ойын стилімен өзіне жалпы Қайрат Нұрдәулетов өзі бұрынғы командада Тұранда немесе басқа командалардағы ойыншыларын алдырып өзі жақсы ойын өнерін көрсетті, иә, мақтар алды. Сол Қайрат Нұрдәулетов жалпы жақсы ойын көрсетті. Мысалы біршама Асхат Балтабеков сияқты ойыншыларды осы сезонда осы сезонның жаңалығы деп білемін, осы кеңейтілген тізілімге ұлттық құрамаға да шақырылды. Сондықтан Жетісудың ойыны, ойын стилі көп қару командаға қарағанда жақсы деп ойлаймын. Сондықтан өз алаңында мен Жетісу Тұранды жеңеді деп ойлаймын. Тұранды өз алаңында жеңеді. Ал енді Тұранның қазіргі жағдайына назар аударсақ, енді турнирлік кестең соң жағында жүрген команда, бұларға да беріліп тұрған соңғы мүмкіндіктердің бірі ғой. Ұтылса турнирлік кестең одан әрі соңына түсіп кететін жағдайға тіреп тұр. Бұл жолы енді Тұранға үлкен мүмкіндік, өйткені осы жолы 12 команда болғандықтан тек қана бір команда ғана бірінші лигаға төмен түседі. Сондықтан барын салады деп ойлаймын. Шахтер да, Тұран да, барлық командалар енді осы соңғы турларда бұрынғыдай соңғы турларда көш басындағы командаларға ойынды бере салу деген жағдайлар болмайды деп ойлаймын осы жолы. Мынау Тұранның бапкері Ринат Алиөтов осы Талдықорған футболының түлегі, сол Жетісуды 30 жасында ма жаттықтырды ғой. Жас бапкерлердің бірі. Өзі де айтады, мына қазақстандық футболшылармен бір команда құрғым келеді дейді, сол арманы жеткісі келетінін айтып жүреді. Енді екі бапкерден де біздің жаңағы Қайрат Нұрдәулетов та Ринат Алиөтов те болашағынан енді әйтеуір біздің қазіргі таңдағы үміт күтетін жас мамандарымыз деп санаймын. Жетісудың бір жаз кезінде бір қиындықтар басталды. Біріншіден Антикор клуб президентін ұстады, директорын ұстады, спорттық директоры ұсталды, сондай мәселелері туындап кетті. Содан кейін енді әрине басшылық ұсталғаннан кейін қаржы мәселесі екі бастан болады. Осы тұста жаңағы лидерлері кетіп қалды көп ойыншылар. Қайрат Нұрдәулетов қазір енді қолды барымен бірдеңе жасауға тырысып жатыр. Ол енді басқа командалармен ойнаған кезде аз. Тұранмен енді кездесу екі команданың меніңше шамасы деңгейлес деп ойлаймын. Бұл жерде бір болжам айту да қиын. Қай қайсысы да ұтып кетуі мүмкін. Бір доп шешеді көп жағдай. Бірақ Жетісудың осы маусымда сол топ 6-лықта жүруінің өзі де бір жақсы нәтиже деп қабылдауға болатын шығар қазір. Иә, енді салыстыра отырып қарасақ. Иә. Жақсы нәтиже деп қарастыруға болады. Енді мүмкін команда лидерлері кетпей барлығы дұрыс болып жатқанда бәлі үштікке жүрегі де таласып қалатын. Енді осы турдың ең басты орталық ойыны деп айтайық, енді Қайрат өз алаңында Астанамен жолығады. Биыл енді Астана біраз еурокубтық матчтарға байланысты демалыс алды.
Қайратта да бас бапкер көп болған жоқ, тағайындала қойғанда, бірақ десе де жақсы ойын өрнегін көрсетіп жүр. Енді Қайрат пен Астананың арасында ойыннан не күтеміз жалпы? Ертең енді Ливерпуль Манчестер Юнайтед, Қайрат Астана матчтары бар. Орталық кездесулер ма чемпионаттардың? Иә. Енді бір кездері осы Қайрат пен енді Астананың ерасы, соңғы ерасы осы 2014 жылдары басталды. 13-14 жылдардан бастадым. Содан бір 5-6 жылға дейін өте жақсы екі команда бір-бірімен теке тіресті. Оны бір Қазақстанда ел классикасы деп атап жатты жанкүйерлері. Қазір енді қызығы кешенде мысалы тролли кетіп жатыр ғой, енді Астана мен Қайраттың ойыны орталық стадионда өтеді. Қазір Астана ішінде Алматы бір өзінің қаласы, сол Алматылық дерби деп па? Алматылық дерби болып барады қазір. Енді Астананың көңіл-күйі жақсы. Yeah. Бірінші кезекте Астана командасын жаңағы конференция лигасының топтық кезеңіне шығуымен құттықтаймыз. Және де енді қазақстандық жанкүйерлерге тағы бір қуаныш сыйлап, жаңағы Лондоннан Челсиді алдырайын деп отыр. Иә. Yeah. Сондықтан енді Астана енді қазір мүмкін біраз ойыншыларына демалыс та беруі мүмкін. Ертең біз қандай құрам шығатынын айта алмаймыз, өйткені Бран мен ойында енді негізгі құрам ойыншылар шаршаған шаршы екі матч шаршауы мүмкін. Бабаян енді көп жағдайда рокировкаларға барады, сондықтан ертең Абзал Бейсебеков, Исламбек Қуат сияқты алаңға сирек шығатын өзіміздің Елхан Асланов ұлттық құраманың ойыншыларына көбірек шығаруы мүмкін, легионерлердің кейбіріне демалыс беретін шығар. Бір қуаныштысы, соңғы былтырғы жылдан биылғы жылдың осы бір бас жағына дейін өте сын садағына ілінген команданың ардагері Марин Томас болатын, бірақ қазір өте жақсы бабына келіп Астананы алға сүйрей бастады. Және де осы қыста алған трансфері Усман Камара ашылып команданы өз ойын жүргізе бастады. Кешегі голдардың соғылуына Еврокубокта еңбегін сіңді. Қайрат пен Астана қашанда қызық деп ойлаймын, қандай құрам шықса да, қандай не шықса да, өйткені бұл екі команда отандық футболдың флагмандары. Алматының орталық стадионы, табиғи алаң, қыркүйектің алғашқы күні, білім күнінде бір сапалы қызық ойын күтеміз. Сапалы ұлттық құраманың ойынның алдындағы орталық стадион. Бұдан кейін арада 5 күн өткеннен кейін сол алаңда Холланд пен Эдегер ойнайды. Соған дейін біздің жігіттер бір өздері шеберлік байқасып көреді. Сондықтан енді менің болжамымша Қайрат жеңуі мүмкін. Енді қазір Астана эмоционалды тұрғыда шаршаңқы, бір Қайраттың амбициясы жоғары. Өткенде енді кім бас бапкер Киржоков сынады тобылмен матчтан кейін ойыншыларына көңілі толмайтынын. Иә, енді биыл Қайраттың 70 жылдығы, олар енді чемпиондықтан үмітті, сол үшін барын салады. Астананы жеңіп кетуі мүмкін деп ойлаймын. Менің ставкам енді Қайратқа деп отырмын. Ердәулет, Қайрат туралы қысқа нұсқа мүмкіндіктері қандай? Жалпы Қайраттың мүмкіндіктері өте жоғары болып тұр. Осы жалпы трансферлік кезеңде жақсы-жақсы сапалы ойыншылармен толықты. Стоянович, Громыко сияқты жақсы-жақсы легионерлермен толықты. Сондықтан Қайраттың мүмкіндігі өте жоғары, бірақ Астананы да әлі де сызып тастауға ерте деп ойлаймын. Өйткені Астананың ойындарының саны біраз ойынға кем, 4 ойынға кем. Иә, 13 ойынға өткізді қазір. Сондықтан ол 4 ойынның 4-еуінде жеңсе, алдыңғы үштікке ілігіп кетуіне өте мүмкіндік бар. Келесі жылғы Еврокубоктық доданында ойлап, Астана негізгі құрамында шығаруы әбден мүмкін. Жалпы Астананың қосалқы құрамы да, яғни жақсы жасақталған қосалқы құрамында да ойыншылар өте зор. Қосалқы құрамында отырған ойыншылардың өзі біздің ұлттық құраманың ойыншылары. Сондықтан бұл жерде екінші құрам деп айтуға да келмейтін сияқты. Сондықтан Астананың да мүмкіндіктерін жоққа шығармаймыз. Осы турдың соңғы кездесуі Шахтер және жеңіс командаларының арасында өтеді. Енді екі аутсайдер, жаңа екі фаворит туралы әңгімелесек, енді екі аутсайдер туралы сөйлесуге мүмкіндік туып тұр. Шахтер жалпы өз құрылғаннан бері бұл чемпионаттан шығып көрмеген команда, жеңіс болса енді кеп қосылып жатыр. Жалпы бұл кездесуге қандай пікір білдіресіздер? Жалпы Шахтер мен жеңістің арасындағы ойын, бұл жерде екі команда да осы жеңісте, Шахтерде сол Шахтердің алаңында өткізіп жатыр ғой, үйдегі ойында. Екеуіне де орталықты үйдегі стадиондар ма? Екеуіне де ол жат стадион емес, сондықтан өте қызықты, тартысты ойын болады деп ойлаймын. Және де мынау жеңіс бапкер ауыстырғаннан кейін, кипрлік Акис Вавалис ауысқаннан кейін өте жақсы ойын өрнегін көрсетіп жатыр.
Және де мынау СНГ-ның елінен, осы тамады елдерінен, Ресейден, Белоруссиядан ойыншылар ала бермей, Балқан түбегінен де жақсы ойыншылар алды. Сондықтан жеңістің мүмкіндіктері өте жақсы деп ойлаймын. Және Шахтер осы тарихтағы, менің ойымша осы алғаш рет осы бірінші лигаға ұшып кететін командалардың бірі деп есептеймін. Бүгінгі енді жеңіске жетпесе Шахтер осымен үмітін үзе берсе болатын шығар Премьер лигада. Егер жеңістен жеңілсе, үмітін үзеді деп ойлаймын толығымен. Жалпы не себеп бұл Шахтердің осындай күйге түсіп кетуіне сіздің пікіріңізше? Біріншіден қаржылық мәселе ол түсінікті. Иә, құрамы бүкіл тіпті енді легенелерді айтпағанда өзінің жаңағы жергілікті ойыншыларын да ұстап қала алмады. Басқа командаларды жүр ғой жаңағы көрме. Елімайды мысалы сөйлеп жатқан үш футболшы егер бәлкім қалған кезде Шахтер иә сондай енді бапкерлік штам енді жылдар бойы қордаланған мәселелер өзінің нәтижесін береді. Осыдан 10 жыл бұрын Шахтер Еврокубокта қалай атой салса содан кейін Қарағанды футболында үлкен бір кризистер басталды, құлдыраулар басталды. Енді соны бір әрбір команданың өзінің бір сондай шетіне жететін кезі болады. Ақтөбеде де бірінші лигаға барып келді, Қайратта барып келді. Бәрінде де болады, қиын жағдай ғой. Сол жағдай осы Шахтерде болып жатыр. Енді бірінші кезекте сол клубтың басшылары, облыстағы спортқа жауапты адамдар кінәлі деп ойлаймын. Осы жағдайға жеткізді. Енді жеңісті негізі Шахтерде тарихы терең командалар ғой, енді аты баяғыдан қалыптасқан. Бұл ойында енді шынымен де жеңіс аз кем фаворит деп ойлаймын. Қалай болатынын көрейік. Енді тағы да айтамын, жеңіске де мүмкіндік сияқты қазір осы. Егер Шахтер жеңсе, жеңісті бір үфтеп алатындай, олардың енді тағы бір мүмкіндігі бар, олар лига кубогының финалына ойнауға несі бар, мүмкіндігі бар. Қазір енді біз осы маусымдағы турнирлік кестеге назар аударып жіберсек, яғни 17-ші турдан кейінгі біздегі турнир кестесі бойынша Қайрат командасы 17 ойыннан кейін 32 ұпаймен көш басында, Ақтөбе 17 ойыннан кейін 31 ұпаймен екінші орында тұр, ал үздікшілікті Шымкенттің Ордабасы түйіндеп тұр. 15 ойыннан кейін 30 ұпай, ал көш соңында жаңа айтқанымыздай Шахтер командасы. Бұл енді біз маусымның орта шегі деп қалдық дәл қазір, иә. Үздік командалар алға шығып үлгерді. Оның артынан Елімай келе жатыр. 5-ші орында тобыл қуып келе жатыр қазір командаларды. Жалпы биылғы турнирлік кестеге қарап орта белінен асқан кезде бір болжам айта аламыз ба? Чемпионға мүмкіндік, чемпиондыққа. Менің ойымша енді Ордабасы мен Қайратты ойлаймын, басты фаворит. Бірінші лигаға енді ол Шахтер. Ал енді мына үштікке, Еврокубокқа тобылдың да, Ақтөбенің де және де Астананың да мүмкіндіктері бар. Осы бір бес команданың арасында өте тартыс. Ал енді басты чемпиондық мен үшін сол Ордабасы және Қайратты ойлаймын. Атырау мен Ақтөбенің арасында финалда бар кубоктың. Иә, ол кубок финалы. Енді осы ішкі біріншілікке қатысты Ердәулет пікіріңіз. Ішкі біріншілікке осы тұрғанда үш команданың мүмкіндігі бар деп ойлаймын. Ордабасы, Қайрат, Ақтөбе. Елімайды да сатып тастауға болмайды, бірақ осы үш команданың бүгін егер бүгін Ақтөбе Елімайды жеңсе, мүмкіндігі артады деп ойлаймын осы ойында. Рахмет жігіттер, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Енді бұл QFL Олимбет футболдан Қазақстан чемпионаты біз үшін енді әлемдегі ең үздік чемпионат деп айтсақ болады шығар. Міне маусымның орта беліне жақындап қалдық, чемпиондықты анықтайтын сәтке келдік. Турдың ең басты орталық ойындары келе жатыр. Енді сәттілік тілейміз командаларға, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Енді алдағы кездесулерді бірге Қазспорт және Қазақстан телеарналарынан тамашалап, қызықты сайыстың куәсі боламыз деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, ардақты ағайын, бізге берілген уақыт тәмам. Санаулы сәттерден кейін басталатын командалардың арасындағы ойында біз ұжымдарға сәттілік тілейміз. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Өз клубтарыңызға біздің арнамызда жанкүйер болыңыздар. Жеңісті күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар.